қазақстанда құқық қорғау органдарынан қызметке алу тәртібі өзгереді бүгін мәжіліс тиісті заң жобасы мақұлдады конкурс арқылы негізінен басшылық қызметтерге жеткілікті тәжірибесі бар адамдар тағайындалады Оларда тәжірибеден өткізудің қажеті аз сондықтан жаңа құжат негізінде конкурс бойынша тағайындалатын кандидаттар үшін стажировка алынып тасталмақ олар тек арнайы тексеруден өтетін болады енді қызметке алу үшін еңбек өтілі үш жыл болуы сар бас болғандар тек жалпы негізде қабылданады жаңа заңда әлеуметтік блокқа да қатысты түзетулер бар енді 10 немесе 20 жыл еңбек өтілі бар және мүгедек баласы бар қызметкерлер үшін мемлекеттік қордан алған үйді ақысыз жекешелендіру де көзделген қызметте жүріп ауырып қайтыс болғандардың отбасына мақы төлеу де ұсынылмақ соңғы оқиғаларға байланысты депутаттар құқық қорғау қызметін дамыту бағытында бірқатар өзгерістер ұсынып отыр атап айтсақ тәрбие психология идеологиялық жұмыстарды нығайту құқық қорғау органдарының этикалық кодексін әзірлеу сияқты өзекті мәселелер сонымен қатар қызметкерлердің әлеуметтік жағдайын қорғауды күшейту ұсынады бұл түзетулерді жұмыс тобында бірлесіп пысықтап жатырмыз